Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін. Жоқты, барды, ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді, тіл орамды, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасыр ұқпас, талапты ұғар, көңілінің көз ашық сергек үшін. Түзу кел, қисық, қыңыр қырың келмей, сыртын танып іс бітпес сырын көрмей. Шу дегенде құлағың тосаңсиды, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Сөз айттым, Әзіретәлі айдаһарсыз. Мұнда жоқ алтын иек сарала қыз, кәрілікті жамандап, өлім тілеп. Болсын деген жерім жоқ жігіт арсыз. Әсіре қызыл емес деп жиренбеңіз, түбі терең сөз артық бір байқарсыз. Батырдан барымташы туардан ғой, қызшыл да, қызықшыл да әуре жан ғой. Арсыз, малсыз, ақылсыз, шаруасыз, нелер маскүнем байқалған ғой. Өлеңі бар өнерлі інім сізге. Жалынамын, мұндай сөз айтпа бізге. Өзге түгіл, өзіңе пайдасы жоқ. Есіл өнер